Жалғастырамыз. Мемлекет башысының үкіметтің бірлескен отырысында берген тапсырмалары мүлтіксіз жүзігі асуы тиіс. Бүгін премьер-министр Бақытжан Сағынтаев сейсенбілік бас қосуда министрлерге осыны тағы қадап айтты. Сонымен қоса алдағы күндері еліміздің көп бөлігінде қамтитын аяз кезінде төтенше жағдайлардың болдырмауын алдын ала ескертті. Көпқабатты үй иелерін жер салығынан босату керек. Алдымен мінберге шыққан ұлттық экономика министрі Тимур Сүлейменов осылай деді. Шында 5-ші не 10-ші қабатта тұратын азаматтың жер салығын төлеуі қаншалықты қисын деген сауал орында. Министр 2020 жылға дейін тиісті заң қабылданатынын айтты. Бөлінген 600 миллиард теңге бойынша өңдеу өнеркәсібіндегі агроөнеркәсіп кешенінде қайта өңдеу, сондай-ақ қызмет көрсету саласындағы жеке кәсіпкерлік субъектілерін басым жобаларын кредиттеу бойынша жұмыс іс жүзінде басталады. Оның кем дегенде 100 миллиард теңгесі шағын және орта бизнес жобаларына бағытталады. Шұжық шығаратын суперзауыттың құны белгілі болды. Жылына 20 мың тонна өнім өндіретін кешенді бастан-аяқ тұрғызу үшін 5,15 миллиард теңге бөлінген. Қазіргі таңда 3 гектардан астам аумақ бөлініп, құрылыс басталып кеткен. Зауыт жыл соңында іске қосылмақ. Құс шаруашылығы бойынша ет өндіру 3 есе көбейеді, 200 мың тоннадан 700 мың тоннаға. Жаңа біздің бағдарламамыз бойынша бұл біздің сырттан келетін құс етін тоқтатып, өз-өзімізді толықтай қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Елбасы банкрот деп тану туралы қолданыстағы заңнаманы қайта қарауды қадап айтқан. Президент пәрменнен кейін қолға алынған заң жобасы парламентке жетіп те үлгерді. Дегенмен үкімет басшысы заңды елеп екшеп барып қабылдауға кеңес берді. Бүгін қолданыстағы заңнама шығынды кәсіпорындарды жедел жабуға мүмкіндік бермейді. Негізгі себеп, субъектіні банкрот деп тану үшін оның дәрменсіздігін анықтауға мүмкіндік беретін айқын ұғымдардың болмауы. Тиісті заң жобасы қазіргі уақытта әзірленіп парламенттің қарауына енгізілді. Бақытжан Сағынтаев жыл ортасына дейін сапалы Қазақстан кешенді жоспарын әзірлеуді тапсырды. Жобаның мән мазмұны халықаралық стандартқа сай техникалық регламенттер мен нормаларды қамтуды көздейді.